Ауыл мектептерінде оқитын оқушыларға үлкен мүмкіндік туды. Өңірде 9-шы сынып оқушылары арасында Айқанат республикалық олимпиадасы бастау алды. Дарынды балаларды іріктеп, оларды қолдауға арналған бәсеке бүгін Байзақ ауданында да өтті. Жалпы Айқанат олимпиадасының жеңімпаздарына қандай мүмкіндік тумақ? Толығырақ әріптесім Аят Асқарбекұлы тарқатады. Айқанат республикалық олимпиадасы биыл 2-ші мәрте еліміздің барлық елді мекендерінде өтіп жатыр. Олимпиадада жасөспірімдер ынтасына қарай математика, физика, ағылшын тілінен тест тапсыруы тиіс. Мәселен, Байзақ ауданы Мырзатай ауылынан келген Нұрбибі Халимова шет тілінен тест тапсырған. Ол жеңіске жететініне сенімді. Ағылшын пәнінен тест тапсырып жатырмын. Сабақтарға қатысты, бұл сұрақтар өзіме таныс. Және сабақты ағылшыннан жақсымын, 4-5-ке оқимын. Оқушылардың білімі сарапқа салынатын олимпиадаға биыл облыстан 4000-ден аса оқушы қатысуда. Бұл өткен жылмен салыстырғанда жоғары. Ал білім бәсекесінде жақсы нәтиже көрсеткен дарынды балалар келер жылы Көкшетау қаласында соғылып жатқан жаңа мектепте білім алатын болады. Былтырғы олимпиаданың нәтижесі бойынша біздің облыстан 40 оқушы республикалық кезеңге өткен болатын. Олар республикалық кезеңде физика, математика, ағылшын тілі және эссе, эрудит конкурсы бойынша олимпиадаға қатысып, өз білімдерін көрсете білді, үлкен жетістікке жете білдік. Енді сол Жамбыл облысы бойынша қатысқан 40 оқушының 10 оқушысы сол жерде республикалық кезеңде арнайы білімді тексеру BB-тест арқылы тест тапсырып, Айқанат Қазақ English High School мектебіне оқуға түсті. Қазіргі таңда мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Келесі жылғы оқу жылында, 2020 оқу жылында республика бойынша 100 оқушы аталған мектепте оқитын болады. Ауыл балаларына қашанда қолдау қажет. Өз кезегінде облыстық білім басқармасының мамандары ауыл аймақтағы дарынды балаларды қолдау үнемі назарда екенін атап өтті. Ал сыннан сүрінбеген жасөспірімдер республикалық кезеңге жолдама алатын болады. Аят Асқарбекұлы, Лесбек Әбдіжаппар, Нұрбол Қыстаубек, 77 News.